Астана уақыты бойынша сағат 9:00. Біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң. Бүгін Елордада Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Құмар Ақсақалов баспасөз мәслихатын өткізеді деп күтілуде. Өңір басшысы аймақта рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізілген жұмыс жайында баяндайды. Сондай-ақ елбасының бес әлеуметтік бастамасын жүзеге асыру жоспарларымен бөліседі. Қазмедиа орталығының ғимаратында Солтүстік Қазақстанда атқарылып жатқан жобалар көрмесі ұйымдастырылады. Бүгін Елордада Шанхай ынтымақтастық ұйымы форумының 13-ші отырысы өтеді. Бұл кездесуді әлемді экономика және саясат институты мен сыртқы істер министрлігінің мамандары ұйымдастырып отыр. Ұйымға мүше елдердің ғалымдары 5 панельдік сессия аясында қазіргі таңдағы басты қауіп-қатерлерді анықтап, әрі қарай дамыту жолдарын қарастырады. Қатысушылар форум нәтижелері бойынша өз ұсыныстарын әзірлеп, оны маусым айында өтетін саммиттің жұмыс топтарына жолдайды. Бұл ұсыныстар Шанхай ынтымақтастық ұйымының қорытынды құжаттары дайындалған кезде ескерілетін болады. Биылғы Астана экономикалық форумының қандай ерекшелігі бар? 500-ге тарта спикердің басын қосатын алқалы жиында қандай өзекті тақырыптар қозғалады? Осы және басқа да сұрақтардың жауабын хабар арнасынан Александр Трухачевтің Астана экономикалық форум 2018 Global Challenge Summit бағдарламасынан біле аласыздар. Біздің арнаның тілшілері жұмыс тобымен кездесіп, жобаның негізгі идеясымен танысып қайтты. Арнайы сюжет алдағы жаңалықтар топтамасында. Бүгін Астанада Ауғанстан мен Орталық Азия елдерінің экология саласындағы ынтымақтастығын нығайту тақырыбында баспасөз брифинг өтеді. Өңірлік экологиялық орталықтың мамандары қоршаған ортаны қорғау тақырыбында әңгіме өрбітеді. Сондай-ақ жиынға қатысушылар Орталық Азиядағы халықаралық экологиялық форумның бағдарламаларын таныстырады. Айта кетейік, қазір аймақта бірқатар мәселелер бар. Соның ішінде энергия мен суды тым көп пайдалану, қалдықтардың ұлғаюы мен ауа райының өзгеруі түйткілдерін шешу өзекті болып тұр. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырайық. Иран 2015 жылы қол қойылған ядролық келісімді қайта қарастырып, түзетулер енгізбейді. Бұл туралы осы елдің сыртқы істер министрі мәлімдеді. Оның айтуынша, Иран келісімді адал орындап келгендіктен оны талқылауға негіз жоқ. Еске сала кетейік, 2015 жылы АққШ, Ресей, Ұлыбритания, Франция, Қытай және Германия Иранмен осы елдің ядролық бағдарламасын реттеуге бағытталған келісімге қол қойған. Онда Тегеран өзіне алған міндеттерді орындағаны үшін осы мемлекетке салынған санкцияларды алып тастау қарастырылған. Алайда Дональд Трамп билік басына келген соң құжатты сынап, оны қайта қарау керектігін айтты. Ал АққШ Конгресі қабылдаған заңға сәйкес ел басшысы әр 90 күн сайын оның мерзімін созып отыру керек. Сондықтан президент Трамп 12 мамыр күні шешім қабылдауы тиіс. Біз бұл келісімді талқылап, оған ешқандай түзетулер енгізуді қаламаймыз. Өйткені өзімізге алған міндеттерді тиянақты орындап келдік. Ал АққШ болса келісім шартты бұзды. Әсіресе Иранмен байланыс орнатуға талпынған елдерге қысым көрсетіп отыр. Сирия үкіметінің әскері Дамаскының оңтүстігіндегі Эль-Хаджар Әл-Асват қаласына бекінген Ирак пен Левант лаңкестік ұйымы содырларын қоршауға алды. Нәтижесінде әскерилер бұл мекенді екіге бөліп, лаңкестердің сыртпен байланыс жолдарын кесіп тастады. Қазір үкімет жасақтары осы шаһар мен Ярмук босқындар лагеріне шабуылды жалғастырып жатыр. Әскерилердің айтуынша, олардың алға жылжуына қаладағы ғимараттардың тығыз орналасуы мен жерасты жолдар кедергі келтіруде. Айта кетейік, бұл елді мекендер лаңкестердің Дамаск түбегіндегі соңғы бекіністері. Егер әскерилер оларды бақылауын алса, Сирия астанасының төңірегі қарулы топтардан толық тазартылады. Германияның Хельгинген қаласында босқын тәртіп сақшыларына шабуыл жасады. Оқыс оқиға неміс заңнамасы бойынша бір ауған азаматын елден шығарудан басталған. Тағы 150 босқын өз жерлестерін жақтап шыққан. Олар автокөліктерді қоршап, Тогодан келген 23 жастағы босқынды босатуды талап еткен. Ал полицейлер тәртіпсіздік болмасы үшін олардың айтқанына көнген. Сәл кейінірек оқиға орнына 100 полиция көлігі келіп, лагерге шабуыл жасаған. Арнайы операция барысында көптеген босқындар мен 3 полиция қызметкері зардап шеккен. Меншікті тілшіміз Шолпан Найманбаеваның ақпараты бойынша қақтығысқа себепкер болған азаматтармен қатар барлық бастамашылар да тұтқындалған. Неміс саясаткерлері бұл оқиға жайлы пікірлерін білдіріп, бүлікшілерге қарсы қатаң жаза қолдануды талап етіп отыр. Dieser Ausbruch noch nie erlebt hatten.
Бұндай жағдай біздің полицейлермен бірінші рет болып отыр. Босқында келген жері Италияға жер аудартуымыз керек болатын, бірақ қарсылық шабуылы басталып кетті. Сондай-ақ жер аудартуға қарсы ауғандардың арнайы топ құратыны туралы ақпар бар. Бұған қарап, лагердің неміс заңнамасына бағынбайтын болжауға болады. Мұндай жағдай тағы қайталанбас үшін осы арнайы операцияны ұйымдастырып отырмыз. Италияда бастауыш сынып мұғалімдері жариялаған аштық шарасы жалғасып жатыр. Ереуілдің 6-шы күні білім министрлігі мекемесінің алдына жүздеген адам жиналған. Олар министр Валерия Феделимен кездесуді талап етіп отыр. Өткен жылдың 90 айында мемлекеттік кеңес кадрлар резервінен 20 мыңға жуық педагог, яғни орта білім туралы дипломы бар оқытушыларды алып тастау туралы шешім қабылдаған болатын. Өткені олардың біліктілігі сын көтермейді деген түсінік қалыптасқан. Осылайша оқушылар аяқталған соң жоғарғы білімі жоқ 7 мың мұғалім жұмыстан шығарылады. Наразылық шарасына қатысушылар биліктің бұл шешіміне наразы. Енді жұмыс орнында қалдыруды талап етіп, 6 күннен бері нәр тапқан жоқ. Егер мұғалімге жоғары білім қажет пе деп сұрасаңыз, ойланбастан керек деп есептеймін. Реформаға дейін диплом алғандар жұмыс істеп жатыр, ары қарайда еңбек ете бермек. Сонда дәл қазір оларға болды, жетеді дейміз бе? Бізге қажетіңіз болмай қалды, үйіңізге барыңыз дейміз бе? Бұл дегеніңіз 50 мың адамды жұмыстан шығару деген сөз ғой. Бүгін наразылық шарасының 6-шы күні, адамдардың физикалық тұрғыда шаршағаны көрініп тұр. Сенбіден бері нәр тартпадық. Оның үстіне Падуядан жол жүріп келдік. Бізге күш беріп жатқан тек мамандығымызға деген махаббат. Шамадан артық жүктеп, әрлі-берлі ағылған көліктер тас жолдың тасталқан шығаратын түрі бар. Құжатсыз құмтасты тасымалдайтын ауыр транспорт қызылордалық көлік инспекторларының бас ауруына айналды. Оқтай түзу халықаралық автодәліздің беткі қабатын жылжытып жібергенімен қоймай, жүргізушілер көз қысты бармақ басты әрекеттерге еті үйреніп алған көрінеді. Осы орайда көлік инспекторлары келеңсіздіктерге тосқауыл болар бірқатар кешенді шараларды қолға алды. Батыс Еуропа, Батыс Қытай автожолы бойынан тәулігіне қиыршықтас, даламет және құм тиеген 130-дан астам көліктер қатынайды. Өткен жылы олар 10-15 тонна жүкті артығымен тасымалдайтын. Нәтижесінде халықаралық жол сыр бере бастады. Осы ретте мамандар темір жол және тіркемелер арқылы жүк тасуға басымдық беруді ұсынды. Темір жол көлігінің тасымалы 2015-14 жылдармен салыстырғанда 2-3 есе артып отыр. Ол деген темір жол көлігі бұл деген жаңағы үлкен жаңағы нагрузка жолға бермейді. Екіншіден, екінші балама тұра ол жаңағы тіркемесі бар КамАЗ автокөліктерінің санын көбейту. Бұрындары мысалы, егерде 40 тонналық автокөліктермен тасымалдау бұл деген 4 КамАЗ аппаратын болса, уже КамАЗбен тасымалдау ол жаңағы біріншіден жолдың сақталуына алып келеді. Өткен жылы көлік инспекциясының қызметкерлері жүк тасымалдау заңдылығының бұзылуы бойынша 1704 дерек анықтаған, оның 800-і жүргізушілердің транспорттық тауарлық құжаттары болмауына байланысты. Сондықтан рұқсат қағаздарын айналымға қосу үшін ескі жүйе өзгертіліп, автокөліктің салмағын өлшеудің электронды механизмі енгізілу үстінде. Шиелі тас кәсіпорны көлік бөліктерінің таза салмағын көрсететін электронды таразына алғаш қондырған мекемелердің бірі. Карьер басында тәулігіне 1000 тоннаға дейін қиыршық тас өндіріліп, өңірдегі құрылысы жүріп жатқан 15 нысанға жіберіледі. Кәсіпорын басшылығы қазір рұқсатнамалық құжатсыз жүк жөнелтпейтін болды. Бұрында сол накладной бермейді, 5 теңге табамыз деп 200 мың төлейтіндігін біз бала шағамызды асыраймыз деп жүріп. Қазір тіпті жақсы болды, осы накладной алып, өзімізге өзіміз, техникамызда шаршамайды, өзімізде шаршамаймыз. Жолдың ойнауы да жақсы болды қайтана, салмақ аз, положный грузымыз тиеп жүріп, халықта үйренді, бәрімізде үйрендік осыған. Ол кезде сұраймыз ғой енді накладной бізге деп. Жоқ, біз накладной бермейміз дейтін тұғын. Қазір тұрып аламыз, печаты бар ма накладнойдың ол, әшейін қағаз беріп тұрған жоқ па дейді машинаның нөмірімен. Қазір заңды печатына дейін қарап, тоннажын көріп, перегруздан пайдада үйің әкемейсің ғой, прибыль балонға кетіп қалады, расход. Көлік инспекторлары мониторингтік топтармен бірігіп жүргізілген рейдтер нәтижесінде жол үстінде тәртіп орнады. Енді табиғи ресурстарды заңсыз пайдаланушыларға қарсы күрес күшейтіледі. Хамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы, Хабар 24.
Жезказган қаласында үй салуға жер телімдері беріле бастады. Инженерлік коммуникациялық жүйе дайын болмаған соңғы 12 жылда бұл жұмыс тұралап қалған еді. Қазір жер алған алғашқы 100 адам құрылысты бастап кетті. Ал кезекте тұрғандардың саны әлі де 2800-ге жуық. Қалғандары бұл қуанышқа қашан қол жеткізеді? Осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы біліп қайтты. Жезқазған қаласының тұрғыны Гүлзада Шомаева жер кезегін 10 жылдан артық күткен. Жанұясы үлкен болған соң шаңырағын кеңейтіп, зәулім баспана салуды армандапты. Көптен күткен қуанышына әйтеуір қол жеткізіп, бүгін үйдің алғашқы қазығын қақты. 2006 жылы осы Жезқазған қаласының әкімдігіне жер алуға өтініш берген болатынмын. Енді мені биылғы жылы жақында біздің отбасымыз үлкен қуанышқа бөленіп жатыр. Өз қаламыз бойынша үй саламыз ба деп жоспарлап отырмыз. Дәл қазір қаланың бұл ауданында үй салуға дайын 670 жер телімі бар. Бірақ бұл жеткіліксіз. Кезекте әлі 2800-дей адам тұр. Олардың көбейіп кетуіне соңғы 12 жылда бірде-бір жер телімінің берілмеуі себеп. Ал оны беру үшін әуелі инфрақұрылымын реттеу керек. Өкінішке орай оған 2006 жылдан бері қаржы бөлінбеген. Бізде Қазақстан Республикасы заңына сәйкес дайын емес алаңдарға жер телімдерін беруге болмайды. Осы уақытқа дейін жаңағы республика бюджетінен бізге 900 миллион артық ақш теңге бөліну керек. 2014 жылы сол қаражаттар 2014 жылдан бастап бөлінді. 2017 жылы жаңа инфрақұрылымдар салып бітті. Сол бізде батыс алаңында қазір дайын участоктарға біз қазір жер беріп жатырмыз. Келісім шарт бойынша енді жер телімін алғандар 2 жыл ішінде үй салып бітуі тиіс. Оған дейін жер жалға беріледі. Тек құрылыстың аяқталғаны жөнінде тиісті құжатты әкімдікке тапсырған соң ғана жер жекеменшікке өтпек. Қазір жергілікті билік кезекті жылдамдату үшін қаланың батыс аумағынан тағы жер телімдерін дайындап жатыр. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, хабар 24, Қарағанды облысынан. Отандық өрендер веб-бағдарлама, анимация және компьютерлік графика жасаудан әлемнің мықтыларымен сайысып жатыр. Астанада цифрландыру тақырыбына арналған халықаралық сайыс қорытындыланды. Биыл елордалық 26 мектеп пен 2 колледжден 151 бала өз жұмысын ұсынып, лондондық студенттермен сынға түсті. Елдегі колледждерде цифрландыру саласына қатысты тек 3 түрлі мамандық болса, әлемнің дамыған елдерінде 30-дан асады екен. Бізде 2 мамандық болатын болса, Вестминстер колледж 8 мамандық. Дүниежүзінде 30-дан астам мамандық бар екен осы салада. Сонда біз игеріміз керек қой. Қоғам дамып келе жатыр. Негізі балалардың өздері қатысып, көріп, үлкен бұларға ғанибет дәреже деп ойлаймын. Ата-аналар келіп отыр біраз. Рух беретін үлкен байқау деп ойлаймын. Биыл халық қаһарманы Қасым Қасеновтың туғанына 100 жыл. Осыған орай Шығыс Қазақстан облыстық мұрағаттар басқармасы арнайы көрме ұйымдастырды. Ер есімі ел есінде деген тақырыппен өткен шарада партизан жазушының өмір жолын баяндайтын фото құжаттар қойылды. Майданда жазған хаттар мен Қасым Қасенов туралы кітаптарда көпшілік назарына ұсынылды. Мұрағат қызметкерлері көшелер мен елді мекендерге батырдың есімін беру туралы қабылданған түрлі ресми құжаттарды да мұрағаттар тізіміне алған. Көрмеде батырдың соғыс жылдары өткен жолы хронологиялық сызбамен көрсетілген. Ал бұл құжаттар мен суреттердің көбін бұрын облыстың мұрағат қызметін көп жылдар басқарған жергілікті жазушы Станислав Черняк жинапты. Партизанның жолдарымен деген кітабында сол кісі туралы, Қасым Қайсенов туралы өте көп жазған. Сол кісінің үйіне барған Алматыға, соның бәрі осы көрмеде. Осы көрмеді шығарып тұрмыз. Екінші дүниежүзілік соғыста жеңісті жақындатқандардың қатарында Талдықорған қаласының тұрғыны Құрмантай Бақбергенов те бар. Әскерге 17 жасында аттанған ол қан майданды өз көзімен көріп 8 рет түрлі жарақат алған. Соған қарамастан соңына дейін жүріп елге аман оралды. Кейін бүкіл ғұмырын ағарту ісіне арнады. Бүгінде 97 жасқа келген қарт сарбаздың естеліктерін тілшіміз тыңдап қайтқан болатын. Мальчики, смотревшие смерти в глаза, разведчики, автоматчики, мне слышать их голоса. Десанттық шабылдаушы әскерлердің майоры, барлаушы, Ұлы Отан соғысының ардагері Құрмантай Бақбергенов үшін кеудесіндегі әр медальдің орны бөлік. Әрқайсысы соғыста көрген қиындықтың куәсі, жеңіске жету үшін жұмсалған күш жігердің нәтижесі, сарбаздың ерліктерінің дәлелі. Әрбір қатысқан ұрыс қарт майдангердің әлі есінде. Барлаушы болған соң әрқашан алдыңғы шепте жүретініз деп еске алады ақсақал. Біреуін
соғыс басталып жатқанда берді. Екінші дәрежесін соғыс біткеннен кейін алдым мен. Маған архивтен келді. Соғыс аяқталғанымен Құрмантай Бақбергенов елге 1947 жылы бірақ оралды. Содан 55 жылдай ұстаздық қызмет атқарды. Құрмантай ата қан майданнан аман қайтқанымен оның екі ағасы соғыстан оралмады. Бауырлар жайлы ол бүгінде балаларына үнемі айтып отырады. Бізге өте жақсы тәрбие берді. Біреуді алдама, өсек айтпа, біреуді ренжітпе. 55 жыл мұғалім болды. Өте мен әкеме ризамын. Бізге жақсы тәрбие беріп атыр. Олар бізге бейбітшілік өмір берді. 97 жасқа келсе де қария әлі тың. 18 немересі, 32 шөбересі, 2 неменесі бар. Біз көрген қиындықты кейін ұрпақ көрмесеген деп тілейді қарт майдангер. Бір күндік соғыс, мың күндік жаза. Соғыста мен жеңем, мен өлтірем, мен қырам, мен жоям демейсің. Отырсың. Саған снаряд кету. Ақсақал жеңіс күнін жылда тағатсыздана күтеді. Себеп бұл күн соғыс деген зұлматтың аяқталып, бейбітшіліктің орнаған кезі. Осы күнге жету үшін Құрмантай Бақбергенов те қанын төгіп, кеудесін оққа тосты. Кейін ұрпақ сол үшін де Құрмантай ата секілді қазақ сарбаздарына мәңгілік бас иеді. Алматы облысынан Нұржан Мергенбай, Гүлнар Жантасова, Олжас Байбосынов, хабар 24. Семейде жеңіс мерекесі қарсаңында бабалар ерлігіне тағзым деген тақырыппен патриоттық іс-шара өтті. Қатарынан 8-ші жыл ұйымдастырылып отырған жиынға есту қабілеті нашар балаларға арналған нөмірі 4-ші мектеп-интернат оқушылары тыңғылықты дайындалыпты. Олар батыр бабалар ерлігінен сыр шертетін қолөнер бұйымдарын ұсынып, көпшілік қауымға жүректі ержетер қойылымдар қойды. Жеңіс туралы ән шырқалып, бейбітшілік туралы би биледі. Шара соңында жиналғандар ешкімде еш нәрседе ұмытылмайтын мемориалдық кешеніне гүл шоқтарын қойып, бір минуттық үнсіздік жариялады. Мы дорогой ценой заплатили за нашу победу. Жеңіс оңайшылықпен келген жоқ. Қан майданда елдің тыныштығы үшін ерлікпен қаза тапқан жауынгерлерге қандай құрмет көрсетсек те жарасады. Ал жеңіс күні ұрпақ жадында мәңгілік сақталуы тиіс. Өйткені отан қорғауға аттанған әрбір азамат бүгінгі жарқын өмір мен ашық аспан үшін соғысты. Евразия ұлттық университетінің студенттері ер жігіт 2018 байқау аясында өзара мықтыны анықтады. Іріктеу кезеңінен өткен 10 бала сахна төрінде еліміздің ұлы тұлғаларының образдарын көрсетіп, көрермен қауымның таңдай қақтырды. Бұл дәстүрлі сайыс 2010 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Осы уақыт аралығында оған 300-ден астам азамат қатысты. Байқаудың басты мақсаты университет қабырғасында білім алып жатқан жастардың рухани тұрғыдан дамуына сеп болу. Сондай-ақ ер жігіт сайысы студенттер арасында ұлттық құндылық дәріптеуге бағытталған. Ер жігіт 2018 байқауына қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Себебі бұл сайысқа қатысушылардың дені барлығы десек те болады. Өз факультеттерінің белсенді студенттері, мен деген жігіттер және де бұлар өздеріне деген өздерінің қабілеттерін мүмкіндігінше көрсетіп, өздеріне сенімді жігіттер деп айта аламын. Бұл осы Евразия ұлттық университетінің 13 факультетінің студенттерінің бірлігін нығайтады деген сенімдемін. Францияның Марселе Еуропа лигасының финалына жолдама алды. Шешуші голды Роланду кездесудің 116 минутында соқты. Олай болатыны негізгі уақытта Зальцбург 2-0 есебімен жеңіске жетіп, қос матч қорытындысы бойынша таразы басын теңестірген. Францияда алаңгерлері дәл сондай нәтижемен басым түсіп, Марсель финалда Испанияның Атлетикасымен ойнайды. Диего Симеоне шәкірттері өз кездесуінде Арсеналды ұтты. Есеп 1-0. Гол соққан Диего Коста. Екі команда да шабуылға иек артты. Мысалы, Атлетика қарсыластар қақпасына 15 соққы бағыттапты. Арсен Венгердің шәкірттері де 7 рет тепті. Бірақ қақпаға дарыған жоқ. Пас импортанте. Облак керемет ойнады. Люка Эрнандес Месуттың адымын аштырмады. Томас Парти Уилбекті тұсап тастады. Витоланың көп көмегі тиді. Ол командаға бірден сіңіп кеткенде айта кетейін. Ванда Метрополитана стадионда бізді жеңу өте қиын. Өйткені жанкүйерлер қолдауын сезінгенде жігіттерім қанаттанып кетеді. Финалға жолдама алдық. Қуанып жатырмыз. Біздің жігіттер жанын салды, бірақ мәселені оң шеше алмадық. Атлетика кубок егер атанатын шығар. Сауатты ойнады. Әрине өзек көртеніп барады. Бірақ не істей аласыз? Осы сағатқа кепіскен жаңалықтар легі осымен тамам. Келесі жаңалықтар топтамасымен Астана уақыты бойынша сағат 11:00-де көре аласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықтыңыздар.